Хабарға YouTube-тың күміс батырмасы табысталды. Бұндай марапат жереде 100 мыңнан астам көрермені бар каналдарға беріледі. Ал Хабардың бейнехостингтегі өнімдерін бүгінде 106 мыңнан астам адам тұрақты тамашалайды. Тақырыптар десім Риат Шони тарқатады. Алып бейне қоры бары YouTube видео хостинга, саналуан каналдары түрлі тақырыптағы бейне жазбалары. Бұның барлығын желі қолданушылары осында жүктеп, жалпақ жұртпен бөлісіп отырады. Ал ең көп тіркелушілер бар YouTube желісінің иелері жиі марапатталады. Біз бүгін қазақстандық YouTube қолданушыларын марапаттағалы отырмыз. Қазір желдегі каналында 100 мың тіркелушісі бар адамдарға үш күміс түймешікті табыстаймыз. Бұл бірінші кезең. Екіншісі ол әрине алтын түймешік иегері атану. Әзірге мұндай марапат Қазақстан бойынша үш-ақ YouTube каналда бар. Күміс батырмасын Хабар арнасы иеленді. Қазақстандықтарға тың ақпарат таратып, көрермендерді түрлі телесериалдармен қуантып отыратын бас арнаның бүгінде YouTube желісінде 106 мыңнан астам көрермені бар. Хабар Ньюс каналы 2016 жылдан бастап белсенді жұмыс істеп келеді. Осы уақыт аралығында жүктелген бейнежазбалар 148 миллион рет қаралыпты. Рад за наших ребят. Мен өзіміздің ұжым үшін өте қуаныштымын. Бұл күміс түймешік барлығымыздың ортағысымыздың жемісі. Біз алдағы уақытта өзіміздің интернеттегі контентімізді ұлғайтуды жоспарлап отырмыз. Жаңа маусымда түрлі қызықты жобаларды қолға алып, өз көрермендерімізді қуантпа қойдамыз. Қандай жаңашылдықтар болатындығы әзірге құпия. Бұл Хабар арнасының YouTube видео хостингінен алып отырған алғашқы марапат емес. Бұған дейін көктем мезгілінде Хабар шоу атты каналымызда дәл осында жетістікке жеткен еді. Хабардың әлеуметтік желілерін жетілдіріп отырған мамандардың ендігі межесі көрермен санын 1 миллионға жеткізіп, алтын батырманы елену. Риат Шони, Бекболат Базаров, Әлібек Әлиев, қорытынды жаңалықтар, Астана.